Өзгеде ақпарат Қостанайда ертең әуежай шағын ауданындағы 30 көп қабатты үй жылудан ажыратылады. Оған магистралды жылу желісіндегі апат себеп болды. Диаметрі 426 мм-лік құбырдың жарылған жерін кешкі сағат 8-ге дейін жөндеп боламыз деп отыр. Бастапқы болжам бойынша жылу желісінің жарылуына жерасты суының жақындағы себеп. Метал құбырлар ылғалдан тез тотығып бұзылады дейді мамандар. Бұл жылу магистралі 8 жыл бұрын ғана салынған, ескідегі келмейді, бірақ жарылуы жиі болып тұр. 2 апта бұрын ғана осы тұста апат болып, шағын аудандағы 2000-нан астам пәтер күні бойы жылусыз қалған еді. Сол жағдай ертең тағы қайталанғалы отыр. Бұл жылу магистралін жаңартуды жоспарлап отырмыз. Жобасы жасалды. Ол мемлекеттік сараптамадан өтті. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасына бюджеттік тапсырыс берілді. Қаңтар айында республикалық бюджет анықтау барысында қаржы бөлінеді деген ойдамыз. Сосын байқау өткізіп, келесі жылу беру маусымына дейін жобаны жүзеге асырамыз.